Армыстар шатақхана бағдарламасының көрермендері. Сәлем. Дәуре. Армыстар құрметті шатақхана бағдарламасының көрермендері. Міне, біздің бағдарламаның келесі саны да шығып қалды. Жайлы отырып, жақсы көруіңізге тілектеспіз. Ал енді біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Сөйлеміз ба? Сөйлеміз. Мәке, ассалаумағалейкум. Жағдайыңыз қалай? Құдайға шүкір. Жұмысыңыз қалай? Ағырынап, өзің не істеп жүрсің? А, мен мектепте мұғаліммін. Мұғалім болып жұмыс істеймін. Айлық аз, ақша аз береді ғой мұғалімдерге. Мәке, бір сұрақ бар еді сізге. Осы сіз қалай бай болып кеттіңіз? Басында мен кәсіпкерлікпен айналысқанмын. Ол үшін бір алма алдым. Алма? Алма. Оны майдалап турадым да, шырынын алып, саттым базарға барып. Ертесі күні екі алма алдым. Оның шырынын алып сатып, төрт алма алдым. Төрт алманы алып, оның шырын алдым да, сегіз алма алдым оның ақшасына. Сен сегіз алманың шырын сатып, 16 алма алдым. 16 алманың шырын сатып, 32 алма алдым. Сен ол істен түк шықпады. Түк шықпады? Сонда қалай бай болдыңыз? Ол байдың қызын үйлендім ғой мен. Байдың қызына. Байдыңызды үйлендіңіз. Мәке, телефоныңызды жазып бересіз ба? Қағазың бар ма? Қазір. Міне. 94, 83, 64. Мә. Ұялы телефонымды жазып берейін ба? А? Ұялы телефонымды? Рахмет. Соланда жарайды ма? Жарайды. Байдың қызына үйлен. Байдың. Інішек, не істеп жүрсің? Кеше Тарзанның киносын көргем, соған еліктеп жүрім. Ай, інішек, не көрдің анаң соншама? Жай кеше Вандамның киносын көргем, соған еліктеп жүрім. Қалай, Нешек? Жақсы. Не, бүгін кино көрмедің бе не? Жоқ, көрдім. Енді не қып отырсың? Бір іс-қимылдар жасайтының бар еді ғой. Қазір асықпасаңшы. Сәлем. Айдын. Марал? А, Айгүл. Айдын. Қалай, Мұрат? Қалай жағдай? Көріспегелі көп жылдар болды, ә? Айтпа. Не жаңалық бар, айта бер. Жаңалық дейсің ба? Соңғы жаңалық. Біздің сыныптағы Гүлдәурен бар ғой? Е? Со Гүлдәурені күйеуге шықты ғой. Қой, кәдімгі біздің сыныптағы Гүлдәурені. Иә, Гүлдәурені. Күйеуге? Күйеуге шығып кетті. Мәк косметиканы керемет істемейтін жоға? Иә. Кімге шығып тайдын? Құтты болсын. Бақытты бол. Ана, Нұрлан Нұғманович өзінде ме екен? Нұрик, ой, Нұрлан Нұғманович болса емес. Жоқ, сіз түсінбедіңіз, біз екен жақсы араласамыз, ол біледі. Қазір отырап тұрыңыз.
Нурик, ой, Нурлан Думанович, сізге... Думан Кайратович. Думан Кайратович келіп отыр. А, жақсы. Кіреңіз. Нурлан Думанович, сәлесе кіріге бола ма? Мағжан, мына кісі маған келмейтін болсын. Мына кісіге мен енді еш қашан келмеймін. Мен жаңа айттым ғой, мына кісі маған келмейтін болсын. Мен айтып кеттім ғой, мен мына кісіге өмір енді келмеймін. Мен жаңа айттым ғой, мына кісі маған өмір бой келмесін мен. Мына кісі маған келмесін, мына кісіге мен келмеймін, мына кісі маған өмір келмесін, мына кісіге мен өмір бойы келмеймін. Бармай қойсын мағжан. Болды, ауырмайды. Ауырмайды, жүрші, Жәнібек, ауырмайды. Ауырмайды ма? Бетің тағы да ауырады дейсің, ауырмайды. Ауырмайды ғой, я? Сімен ауырмайды ма? Ауырды ма? Сау, кешіңіз, сізге бір-екі сұрақ қойып өтсе болам. Сіз тіс дәрігеріне барып көрдіңіз бе? Иә. Неліктен? Жоқ. А? Жоқ. Мысалы, тіс дәрігерінен қорқасыз ба? Қорқамын. Неге? Білмеймін. Сіз студентсіз ба? Иә. Сіз спортты жақсы көресіз ба? Жоқ. Сіз осы Алматыныңсыз ба? Иә. Сіз студентсіз ба? Иә. Стипендия аласыз ба? Иә. Алматыныңсыз ба? Иә. Жоқ, Шымкенттемін ғой. Біз больницаға барғанда не үшін барамыз? Біз тек қана емделуге барамыз, иә? Бірақ та ауырмау үшін алдын ала біз денсаулығымызға қалай айтушы еді? Алдын ала зиян келмеу үшін алдын ала емдеуіміз керек.
Келесі. Айгүл! Айгүл! Мұрам! Үй, берден қанады айғайлауға болмайды. Балаларды оятып аласың, ақырын айғайлы. Марал! Айгүл! Марал! Айгүл! Айгүл! Кім тұт сен қызын? Қыз! Ей, жынды қыздар 8-ші палатада ғой? А, ар жағына ма? Иә. Бәсе екі күн бол тұрғаныма. Марал! Қалай жағдай? Кішкентай қалай? Жақсы ма? Не? Өсіп отыр ма ақырындап? Тамақ беріп отыр ма? Жақсы? Не беріп отыр? Лепешка? Екеу? Біреуін лақтырш? Қалай жағдай? Көп күтіп қалдың ба мен? Бір сағат болды ғой күткеніме, сен қайда жүрсің? Мен не, базарға барған, тон алдым, қалай тон? Ой, қандай керемет, а мынау не? Ақша жетпе қалды ғой? Жоқ, ана ақсақ қойдың терісіне тіккен ғой, керемет. Құрметті көрермендер, міне біздің бағдарламадағы әзілдер осындай. Ал енді осы бағдарламадағы елдегі саяси жағдайға көшейік. Алло. Айдын. Астанадан телефон соғып жатыр. Түсінікті. Міне осы ба біздің бағдарламадағы елдегі саяси жағдай осындай. Өмір деген қызық қой. Мысалы Дәурен екеміз осында жүргізуші болып отырмыз. Біреу қызымен, біреу жігітімен киноға барып жатыр. Hello? Oh, yes, yes. Okay. Okay. Tomorrow. Okay. Oh, yes, yes. Doran. Okay. Okay. Kim? Америка құрама штаттарынан телефон соғып жатыр. Олар не дейді? Неғып бізде шатақана көрсетіп кетті дейді. Ой, Дәурен, сен сол әзіліңмен. Қойшы, одан да бізге, біздің бағдарламамызға және біздің жігіттерге көптеген елді мекендерден хат жазып жатыр. Сол хаттарды біз қазір оқып таныстырып кетейік. Сөйлейміз ба? Иә. Мен мына хаттардан бастағым келіп отыр. Сарқанд қаласынан Бекки Индирио Гуля деген қарындасымыздар. Мырзакент қаласынан Айгүл мен Ұлғатай деген қарындасымыз. Айгүл? Қызылорда облысы Жаңақорған ауданы Жеңіс көшесіндегі Кенжебекова Айгерім деген қарындасымыз хат жазып бізді жаңа жыл мерекесімен құттықтап жатыр. Бізге көптеген табыс тілеп жатыр. Рахмет, сіздерді де жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Үйстіп хат алысып тұрыңыздар. Біз де әрине сіздерге мекенжайларыңызды білеміз, хат жазып тұрамыз.
Және де Павлодар қаласынан Қанжыбай деген мырза хат жазып жіберіпті. Қанжыбай мырза айтады, 31 желтоқсан туған күнім болып еді, соны атап кетсеңдер дейді. Мен осыған байланысты бір өлең шығардым. Қанжыбай, тыңда. Туған күні менен, туған күні менен, туған күні менен, Қанжыбай. Әдір. Дәурен. Иә, Қанжыбай мырза, сізді туған күніңізбен құттықтаймыз. Алда көптеген табысқа жете беріңіздер. Және де келесі хаттарға келетін болсақ, Анир Бергенова Удан. Ну, ат толықтай жазылмаған. Уды. Кентау қаласы. Кентау қаласынан өлең келді. Мен соны былай сені оқып өтсем. Ал оқып өт. Армандасаңдар алдарынан ашылсын жол. Бола берсін еңбекте табыстарың мол. Өмір бойы барлығын бірге болып, күле бойына шаттанып жүріңдер мол. Тамаша, тамаша өлең. Тәңір Бергенова қарындасымыз, бұл өлеңізге өте көп рахмет. Бізге тілегеніңіз періштенің құлағын әлесін. Келесі қат. Тараз қаласынан, Тараз қаласынан Сандуғаш деген қыздан керемет фото суреттер келді. Вау, Сандуғаш. Сандуғаш қарындасымыз да бізді жаңа жылмен құттықтайды. Және бізде Сандуғаш қарындасымызды жаңа жылмен құттықтаймыз. Міне, естіп, хат жазып, әзілдеріңізді жазып, суреттеріңізді беріп жіберсеңіздер. Айдын, мен бұны өзіме қалдырсам, қалай қарайсың? Жарайды, Дәурен. Келесі хат Қызылорда қаласы Жаңақорған ауданынан нөмір 137-ші Қазақ орта мектебінде оқитын Елубаева Гүлману қарындасымыздан келді. Енді, Дәурен, атап келетін жөніміз бар, себебі Гүлбану қарындасымыз бізге бірнеше сұрақ қойып жетті. Ол сұрақтардың мағынасы мынандай. Осы шатахана бағдарламасының жігіттері қандай, жас кезінен әзіл қойма, қайда тұрады, немен айналысады деген сұрақтары. Бұл сұраққа біз былай жауап береміз. Біз барлық сұрақтарды пытырлатамыз. Біз былай жауап береміз. Біздің бағдарламамызда интеллигентті, салауатты, сыпайы, әдемі, көрікті, күлкілі. Жігіттерден басқа бәрі бар. Қалжыма. Алдыңда бәрін құртып тастадың деді. Мен өзім оқыдым. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың аяғында айтып кететін мынандай. Хат жазыңыздар, әзілдеріңізді жазыңыздар. Біз бұл хаттарды оқып, әзілдеріңізді сынап, келесі, мысалы, біздің бағдарламамызда көрсетеміз. Және әзіл ретінде өстіп, хат ретінде оқимыз. Өздеріңіздің суреттеріңізді де жіберіңіздер. Тағы да айтарып кететін, біздің келесі бағдарламамызда жаңа айдар ашылмақ. А? Жаңа айдар. Айдарлы күндерде айдарланып жүргенше айдарланып тұрыңыздар. Қош сау болыңыздар. Айдың.